Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Аю, және де біз бүгін достар мынандай зәулім сарайда Машамен бірге тығылыспақ ойнайтын боламыз. Маша қайда екен достар, қараңыздар. Маша, қалайсың? Аю, сен менің үйімде не істеп жүрсің? Оу, саған айттым, не істеп жүрсің менің үйімде? Не істейміз бүгін? Не істейтін болдық сонымен? Мен сен бірдеңе айтам деп едің ғой маған. Осы Маша мынандай болады, короче, екеуміз тұрамыз осы үйде, короче, сенің зәулім сарайында тығылыспақ ойнайтын боламыз. Маша, че там, кім бірінші тығылады? Давай онда мен тығылайын бірінші, сен іздейсің. Так, мен әрі қарай кеттім. Маша, сен санай бер. Аю, мен қаншаға дейін санайын? Тығылыспақты мен жақсы көрем, қаншаға дейін санайын? Ой, Маша, қоя тұршы, мен деген әлі тығылып үлгеріп жатқан жоқпын. Сен немене бәле, әлі 5-ке дейін санамай шаршап кетіп жатсың. Ит көреміз енді, қазір тығылып болған кезде өзім айтам, әйтпесе бір 20-ға дейін санасаң жетеді. Мен уже почти тығылып болдым, Маша. Сондықтан өзің біл, қазір мен өзім айтам саған, тығылып болдым деп, сол кезде шығасың. Ой, достар, мынау зәулім сарайды қай жерге тығыларын білмей жүрмін, қараңыздаршы мына жерде. Маша мені естіп тұрған жоқ, достар, сондықтан тек сіздер ғана естисіздер. Мына сандықтардың ішіне тығыла алмаймын, өкінішке орай, себебі мен өте үлкенмін, достар. Мына жерде сындырып көрейікші, не бар? Ой, мына жағы деген кәдімгі жол екен ғой. Достар, сындырған жерімізді жауып тастадым, Маша ренжімесін, достар, ешкімге айтпаңыздар. Так, мына жерде мына сандықтардың ішінде жүрміз, достар. Қай жерге тығылсақ болады екен, достар? Қалай ойлайсыздар? Мына жерден мінсек, так, осы жерлерде төбесіне мінетін болсақ, бірақ өткен видеода Машадан осылай тығылып едік, Маша бізді оңай тауып алды ғой, сондықтан біз басқа жаққа тығыламыз. О, мына жер кәдімгідей күшті секілді, достар, қалай ойлайсыздар? Осы жерде тұрсам таба ала ма, таба алмай ма? Жарайды, Маша, давай іздей бер. Жарайды, жарайды, мен енді іздеуді бастадым, Аю. Сондықтан да өзің білесің, кінәлі емеспін мен. Іздей бер, іздей бер, Маша, мен сені өзім айтып тұрмын ғой іздей бер деп. Менің орныма тығылдым, сондықтан да сен кінәлі емессің. Так, достар, мен микрофонды өшіріп қойдым, мен сіздермен сөйлесетін боламын. Так, мына жерлерде деген кәдімгі Маша деген қандай заттарды жинап тастаған, достар. Мына жерде тығыла тұрсақ таба ала ма екен, таба алмай ма екен, достар. О, Маша келетін шығар бәлкім. Бәлкім, достар, қазір қарап тұрармыз, Маша қай жерден келетінін сіздерге нақты-нақты көрсетіп тұратын шығармын. Так, біз барып, бұл жерде тұра бермей барып, кішкене қарап тұрайықшы. Біздің дүрбіміз қайда, дүрбіміз? Ой, дүрбімізді таба алмай жатырмын. Так, дүрбімізбен қарап тұрайықшы мына жерден, достар. Так, Маша примерно осы жерлерден келуі керек, достар. Так, кішкене күте тұрайық. Тұрғанына біраз уақыт болды, қазір өтетін жоқ Маша. О, өтті, достар, қараңыздар, ана бөлмеге жүгіріп өтіп кетті, көрдіңіздер ме, достар? Не деген жылдам иә Маша дейтін. Достар, ана жерде ит болып іздеп жатқан шығар Маша, ана бөлмеде мені іздеп жатқан шығар. Достар, қалай ойлайсыздар, Маша мені таба ала ма, таба алмай ма, өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Так, достар, дүрбімен қарай тұрайық. Мә, бірақ Маша қазір келіп қалуы мүмкін, сондықтан, достар, мына жаққа өтіп тұра тұрайық, достар. Сондықтан да мына жаққа өтейік, достар. Так, Маша бізді таба ала ма, таба алмай ма екен, бізде осы жерге отыра тұрайық, достар. Так, давайте, достар, ана басқа бөлмеге қашып кетеміз, басқа этажға, давайте, давайте, тез өтіп кетейік. Маша, менің ойымша, мына басқа бөлмелерге кіріп жүрген шығар. Достар, мен бағана дауысын естіген, бағанағы үлкен сандықтар тұрған бөлмеге қашып кеткен. Так, біз мына жерге тығылсақ бәрібір қазір тауып алады, сондықтан екінші этажға шығып кетейік, достар. Давайте, тез шығып кетейік. Достар, бұндай видеоға смело лайк, смело лайк. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп кетіңіздер, достар. Так, енді смело жүре береміз, достар. Екінші этаждан бізді таба алмайды Маша. Аха. Так, осы жерде отыра тұрайық. Маша келе ма, келмей ма белгісіз. Мына кітапханаларды қараңыздаршы, достар. Маша дейтін барлық жерге кітаптарды енгізіп тастаған ғой, достар. Кітаптарды толтырып тастаған, қай жақтан жинағанын мен өзім де білмеймін, достар. Сіздер қалай ойлайсыздар, Маша қай жақтан жинайды? Сосын мына үйді деген кәдімгідей әдемі етіп салған иә, достар. Мына жерден келу керек, Маша, біз бір осылай қарай тұрайық. О, Маша көріп қойған жоқ па екен, достар? Аха, мында екенсің ғой, Аю, мен сені тауып алдым, бірден көріп қойдым, ахаха. Енді мен тығыламын. Ла-ла-ла, мен сенің түріңді дұрыстап көріп алайыншы, дұрыстап. Ахаха, мен сені тауып алдым, Аю. Енді сен мені іздейтін боласың. Енді мен кеттім. Сен осы жерде санай тұр, жақсы ма? Ой, достар, тауып алған несі? Мына жақта тығыла тұру керек еді, иә, достар. Сіздер, мен енді өзім қатты қателестім. Ана жерге шығып, Маша оп оңай тауып алды ғой, достар. Мына жерлерді, осы қабатты сіздерге көрсеттім ба, достар, көрсетпедім ба? Көрсетпесем, міне, көрсетейін. Мынаны қараңыздар, мынандай бөлмесі бар бұл қабатта. Және де мына өздеріңіз білетіндей кітапхана. Так, Маша, мен болдың ба? Тығылдың ба, Маша? Мен сені іздей беремін. Жоқ, аю, әлі болмадым. Менің кеткеніме тіпті 5 минут та 5 секунд та болған жоқ қой. Сен немене, бәле, мені болдың ба, болдың ба дей бермеші. Мен әлі тығыла алмай жатырмын. Жарайды, жарайды. Не болды соншама айқайлап? Так, достар, мен микрофонды өшіріп қойдым. Так, достар, мына жерден қазір бір құпия бөлме бар. Осы құпия бөлменің есігін жауып қоямыз. Короче айтқанда, достар, өзімізге келесіде тығылатын кезде тығылатын бөлме жасаймыз ғой, достар. Осы жерде жақсылап тығыламыз содан соң Машадан. Так, достар, мына жерді кәдімгідей жақсылап жабайық, қазір көресіздер өздеріңіз. Осы жерді бізге, короче, достар, дұрыстап жабу керек қой. Содан соң Маша бізді таба алмай қалады, достар. Охо, Маша бізді таба алмай қалса, өте қызықтың көкесі басталады, достар. Төбесін осылай жауып дайындап кетеміз. Содан соң ар жағынан өтіп кетеміз. Мынау жақсы, осылай тұра берсін, достар. Так, қазір келесіде тығылуға дайын болады. Маша, сен болдың ба? Болды, іздеші, жақсы, іздей берші, болды. Болдым мен. Охо, мен, Маша, мен іздеуді бастадым. Так, кітапханада Маша жоқ. Маша, сен осы этаждасың ба? Достар, ол бірінші этажға кетіп қалған болуы мүмкін, бірақ ол осы этажда. Бұл, достар, өткен видео естеріңізде ма? Осы жерде тығылып едік қой, достар. Естеріңізде ма? Естеріңізде болмаса, өткен видеоға кіріп өтіп кетіп көріп кетіңіздер, достар. Так, Маша, қайдасың? Машаны бізге табу керек. Так, мына бөлмеде бар ма екен, жоқ па екен? Бұл жерде жоқ Маша. Так, төбесінде ешқандай Маша жоқ. Осы бөлме соңғы бөлме. Осы бөлме, о, достар, жоқ екен. Мүмкін мына шипырға өтіп кеткен шығар, достар. Қабырғаға, о, далаға өтіп кеткен жоқ па екен? Жоқ, далада да жоқ екен. Маша, қазір тауып аламын, достар, бәрін. Осы қабатта болу керек ол Маша. Бағана біз басқа бөлмелерді дұрыстап қарадық па? Мына төбелерінде ешкім жоқ. Басқа бөлмелерді дұрыстап қарадық па? Қарамадық. Мына жерлерде ешкім жоқ. Қараңыздар. Осы бөлмеде болып тұр ғой Маша. Сен қайдасың? Кітапхана, кітаптардың арасында жоқсың. Қайдасың? Так, достар, осының төбесінде бар ма екен, может, осы бөлменің? О, Маша, тапты. Ой, сен де бір қызықсың, тауып алған несі? Мә, енді сен тығыласың, аю. Мен қазір саған тығылғанның көкесін көрсетемін. Так, достар, мен микрофонды өшірдім. Енді қараңыздар, бағанағы өтірік кетіп қалған сияқты боламыз. Мына жақта тұра тұрамыз, достар. Содан соң біз тығылатын боламыз. Маша, іздей бер. Достар, қараңыздар, мен мына жерде тұра тұрамын. Қазір Маша қайда екен? О, Маша келе жатыр. О, басқа жаққа кетіп қалса екен, достар. Басқа жаққа кетіп қалатын шығар. Достар, қараңыздар. Мен қазір бағанағы жерге тығылатын боламын. Достар, видео аяғына жақындап қалды. Соңына дейін көрген болсаңыздар, рахмет. Егер де қызық болып жатса, өткен видеоны каналға кіріп көріп кетіңіздер. Төбеде ссылка бар. Достар, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Видеоға лайк басып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар.